atayın dastarxana kelingizgə. Гаухар Ешмуханова 35 жасында 9 бала өсіріп, отбасын айрандай үйтіп отырған ана. Ол үшін көп балалы болу мақтаныш. Бақытын балаларымен өлшейді. Бір ерекшелігі көп балалы ана үй түрлігі бала тәрбиесімен айналысып қана қоймай, кәсібінде дөңгелетіп отыр. Онымен қоса шығармашылықпен айналысады. Қайырымдылық шараларына белсенді араласады. Оның бәрі жақындарымның қолдауының арқасында, дейді батыр ана. Енем көмектесет, қыздарым көмектесет, жолдасым көмектесет, қолдайды жолдасым мені. Вообще ол ер адамға байланысты. Әйел адам құпырып жүрсе, қасында ер азаматы керемет деген сөз. Екеуміз өтпеген затымыз жоқ осы өмірде. Бірақ осындайға келдік бе, қазіргі таңда. Бәрі керемет. Ешмухановтар отбасындағы тұңғыш сәби 2002 жылы неге келген? Қазір Лаураның жасы 19-да, ал үйден кенжесі Мирас 9 айлық. 4 ұл мен 5 қыздың арасында егіздер де бар. Ал бұйырса 8 айдан соң бұл отбасында 10-шы сәби дүниеге келеді. Балалардың екеуі студент, 4-еуі мектеп оқушылары, ал 2-еуі балабақшаға барады. Отбасындағы әр баланың орны бөлек, үлкендері ата-анасына қолғанат екен. Көп балалы отбасында өскен өте керемет, өте қызықты даже. Бізде қалай айтсам екен, үйде папа мама болмаған кезде ешкім болмайды, тек қана өзіміз боламыз ғой балдар болып. Сол кезде телевизордың өлеңін бақыртып, сөйтіп бірге билейміз, дастарханда отырамыз да, өзімізге историямызды айтамыз. Іштеріміз пыспайды мүлдем. Ешмухановтар жанұясына қызыға қарайтындар көп, ал жақындары оларды үлгі тұтады. Өмірге көп бала келсе де, масылдықтан ата-ана балаларын да жастайынан еңбекқорлыққа тәрбиелейді. Оның өмірлік ұстанымы тек алға ұмтылу. Тіпті Гаухар өз секілді көп балалы аналарға үй салып беруді армандайды екен. Мен қалжыңдаймын, сен жылдың басында, жылдың аяғында осынасын, балдарың бір класқа барады деп. Негізі үлгі болатын келіншек көп жастарға, мысалға, балдарым бар, жұмысқа шыға алмай, мен мемлекет асырасын деген ондай мәселе жоқ Гаухарда. Ол босанып жатса да, бала кішкентай бесікте жатса да, жұмысын жасай береді, бәріне үлгереді. Батыр ана құрсағындағы сәбиі кенжесі болмауы мүмкін екенінде айтады. Гаухар Ешмуханова, құдай берсе, әлі де бірнеше перзентті дүниеге әкелемін деген ойда.